Жалғастырамыз. Үйдегі сәбилер қауіпсіздігі. Осындай атаумен нөмірі бірінші қалалық емхана дәрігерлері тұрғындарға түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Шараға қатысқан ата-аналар мамандар кеңесін тыңдады. Үй жағдайында кездесетін келеңсіз оқиғалардан аулақ болуға шақырған басқосуда түрлі тақырыптар қозғалды. Мәселен, көпқабатты тұрғын үйде балаларды қараусыз қалдырмау, электр көзінен сәбилерді алшақ ұстау, тілсіз жау кезінде алғашқы көрсетілетін көмек түрлері де айтылды. Мамандардың айтып отқан кеңестерін есімізге сақтаймыз, балаларымызға қараймыз. Енді ана баланы қарау міндетіміз ғой, өзіміздің қай жерде де қараймыз. Көп көп рахмет сіздерге. Осылай кеңестер көп болса деймін.